Ақтөбенің коммуналдық мекемелері де қаланы тұрмыстық қалдықтардан тазарта алмай отыр. Қазір жергілікті билік өкілдеріне арызданушылар көбейген. Шаһардағы қоқыс жәшіктері биыл жаз бойына аузы мұрнынан шыға толып тұрды. Қыс түскелі қолқаны қабатын қолаңсыз кеткенімен мәселе түбегейлі шешімін тапқан жоқ. Әдуарбек Мырзатайұлы осы өңірден. Жаз бойы қоқыс толы жәшіктердің көрінісі қаланың әр аумағында байқалғаны рас. Бұл мәселеге байланысты арнайы жұмыс тобы құрылып, түбегейлі шешу көзделген еді. Алайда нәтиже мардымсыз болғанға ұқсайды. Қоқыстан шыққан иісті қытымыр аяз басқанымен көрінісі өзгере қоймады. Толып тұрады. Ешқандай мусор шығармайды. Мусорная машина келген вообще көрген жоқпыз. Жаздың күндерінде солай иіс шығады жаз болғансын. Тезірек мусорларын шығарып тұрса, ауламыз таза болатын еді. Бізге де жақсы болар еді. Тез жиналады. Бір күн алмаса жиналып қалады. Мына гүлдер сататын дүкендер бар. Мына нән коробкалар кілең солардікі. Бір жеттідей почти жатқан болды уақыт сондай. Шығарып жатыр ғой дегенменен нашар. Уақытында келмейін ба? Біз шығарып қоямыз. Бізде андай мусорный ящик жоқ. Шығарып қоямыз. Ол машина келгенге дейін уже мышық, күшік бәрін пакетті ашып тастайды. Сосын қайта жинаймыз. Бұл мәселенің өзекті екенін жауапты мамандар да мойындап отыр. Жыл басында тазалау айналысатын бір компанияның қызмет көрсетуден бас тартуы жағдайды мүлде ушықтыра түскен. Қазір нарықта қалған екі мекеме қоқысты уақытылы шығаруға қауқарсыз көрінеді. Олардың айтуынша тұрғындар мен заң тұлғалардан алынатын қызмет ақысы шығынды жаппайды. Соның салдарынан қажетті арнайы техника да аз. 500 000-ный город. Қала халқы 500 мыңға жақындап қалды. Біз қызмет көрсететін аумақта 90 мың абонент бар. Бірақ ақы төлейтіні шамамен 35-40% ғана, яғни төлем жасайтындар аз болып тұр. Бүгінде ақтөбеліктердің қоқыс шығарушы компаниялар алдындағы қарызы 10 миллион теңгені құрайды. Сондықтан да бұл салада қызмет етуге ниет білдіретіндер аз. Жергілікті билік өкілдері тариф өспейінше мәселенің шешімі табылмайтынын айтады. Басқа қалаларға қарағанда облыстарға біздікі ең төмен тариф қой. Оны да қарастыру керек. Негіз болып отқан оған қазіргі уақытта барлық мына запчасть дейміз ғой және жанармай майлардың бағасының өсуіне байланысты. Енді мәслихатта қарастыруға тиіс қой деймін. Қызмет ақысын көтеру мәселені шешудің бір жолы. Алайда коммуналдық мекемелерге әзірге берешегі бастан асқан азаматтармен жұмысты тиімді жүргізу міндеті тұр. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болат Молдағалиев, Ақтөбе, Хабар 24.